Армысың YouTube. Қалдарыңыз қалай? Үй аман, дендеріңіз сау. Төменге подписаться бас, қоңыраушаны басып қойыңдар. Міне, түркменский покрывал. Түркменстанда бірінші осы жерге келеді ау деймін араға. 3-ке 4, 4-ке 3 сондай ма мынау? Мынандай покрывалдар ғой міне. Осыны төменге комментарийға жазсаңыздар, төменге астына нөмірлерін тастап кетемін. Өздерің хабарласыңдар, салып жібереді. Шерсть дей ма, шелковый дей ма, сондай. Кілемнің үстіне жайып тастай ма, біреулер диванға жаба ма, білмеймін енді оны. Жаңа біреулер көрсетші деп еді, көрсетші дегесін ютубқа салып көрсетіп жатыр. Міне, мына түрі бар, ана қызғыш түрі бар, жасыл түрі бар. Мынау жасыл түрі ма, көкшіл түрі, темный түрі бар анау, қызыл түрі бар әне. Сосын мыналар бар, міне, кілемнің үстіне жайып тастайды. Мынау неше болады? 3 мыңнан. Мыналар бар міне. Маған не керек еді ондай қызға? Шашағы мыналар неше еді? Шелковый дейді ғой мыналар, білмеймін сондай. Неше мыналар? Аналар 7,5-нан. Мынау да сондай. 10 мыңнан. Мынау да шелковый міне. Мұнда айтып жатыр, қызға салады деп жатыр. Мынау да жақсы ғой, 7,5. Сол мыналар 2-ге 3 размерлері міне тұр. Мынандай түрі бар. Төменде мынау түрі бар. 2-ге 3 размерлері 2-ге 3. Мыналар бар міне 2-ге 3-тер. Мынау ғой ілулі тұрған әне 2-ге 3-тер әне жоғарыда тұрған. Мына 1, 2, 3, 4, 5, 5 цвет тұр. 2-ге 3-тердің. Міне. 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6 цветі бар. Соң мынау жиналған түрі ғой міне. Мынау жиналып тұрған түрлері. 2-ге 3-тер стандарт. Темный түрі бар мынандай. Жасыл түрі бар мынандай. Сосын мына жақта мынандайлар бар, шелковый дейді. 5-ке 4 па сондай размерлер. Міне де тұр. Бұлар мындай шелковый дейді ма сондай. Қалың түрі міне. Тоже кілемнің үстіне төсеп тастайды. Төменге комментарий жазыңдар, подписаться басыңдар, қоңыраушаны басып қойыңдар. WhatsApp нөмірін тастап кетемін төменге. Соған хабарласып сұрасаңдар болады. Онда есіктің алдына жаятын мынау. Міне де жатыр. Міне. Мынау көйлек тігетін штапель деген мата дейді ғой міне, көрдің бе? Тігіншілерге көрсетейін мына. Бұл да түркменнен келеді екен. Төменге хабарлассаңдар өздері сізге көрсетеді бәрін WhatsApp-пен. Міне. Штапель деген көйлектер ғой мынау міне. Мынау да жақсы апағым. Түрлерін қара міне. Жаңа біреу көрсет дегесін көрсетіп жатыр едім ғой. Анау покрывалдар түркменский. Жетеді. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойыңдар. WhatsApp нөмірін тастап кетемін. Комментарий жазып сұраңдар.